Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы жылу сыйымдылығы. Сабақ жоспары. Бірінші сұрақ жылу сыйымдылығы. Екінші сұрақ жылу сыйымдылық арасындағы қатынастар және олардың идеал газ молекулаларының еркіндік дәрежелері саны арқылы көрсету. Үшінші сұрақ жылу сыйымдылықтың классикалық теориясының жетімсіздігі, жылу сыйымдылықтың кванттық теориясы жөнінде түсінік. Төртінші сұрақ, термодинамиканың бірінші заңын және идеал газ күй теңдеуін изопараметрлік процестерді сипаттау үшін қолдану. Газды қыздыруға жұмсалатын жылу мөлшері қыздырылатын газдың мөлшеріне және оның температурасын қанша градусқа өзгертуіне байланысты. Денені суыту үшін одан біршама жылу мөлшері алынады. Сондықтан газдың немесе кез келген дененің жылулық қасиеттерін сипаттау үшін жылу сыйымдылық деген ерекше шаманы қолданады. Дененің температурасын бір кельвинге өзгерту үшін оған берілетін немесе одан алынатын жылу мөлшерін жылу сыйымдылық деп атайды. Жылу сыйымдылық меншікті және мольдік жылу сыйымдылық деп бөлінеді. Заттың бірлік массасына қатысты жылу сыйымдылықты меншікті жылу сыйымдылық деп атайды және оны кішкентай ц әрпімен белгілейді. Бұл жылу сыйымдылық дененің құрамындағы затты сипаттайды. Ал заттың бір моліне қатысты жылу сыйымдылықты мольдік жылу сыйымдылық деп атайды. Оны С-ның бас әріпімен белгілейді. Меншікті жылу сыйымдылық сияқты бұл да заттың сипаттамасы болады. Жылу сыйымдылықтың анықтамасы бойынша оның өлшем бірлігі жоуль бөлінген кельвин. Ал меншікті жылу сыйымдылықтың өлшем бірлігі джоуль бөлінген килограмм кельвин. Мольдік жылу сыйымдылықтың өлшем бірлігі джоуль бөлінген моль көбейтілген кельвин болады. Меншікті жылу сыйымдылық пен мольдік жылу сыйымдылықтың арасындағы қатынас келесі теңдеулермен анықталады. Кішкентай ц тең үлкен ц бөлінген М мольдік масса немесе малярлық масса. Осыдан үлкен сыны табатын болсақ, яғни мольдік жылу сыйымдылықты, ол кішкентай ц көбейтілген үлкен М-ге тең болады. Ал анықтама бойынша жылу сыйымдылық келесі қатыспен анықталады. Cx тең dq по dt бойынша x. Мұндағы dq деп отырғанымыз денеге берілген немесе денеден алынған жылу мөлшері. Ал dt бұл температураның өзгерісі. X көрсеткіш өтетін процестің белгісі, яғни индекс түрінде жазылады. Дененің температурасын dt шамаға өзгертуге жұмсалатын dq жылу мөлшері процеске тәуелді болғандықтан жылу сыйымдылығы да оны қыздыру немесе суыту шарттарына тәуелділікті көрсетеді. Демек, С әр түрлі X процестерде бірдей емес. Олай болса, әр түрлі процестерге байланысты жүйе әр түрлі мәндегі жылу сыйымдылықпен сипатталады. Бірінші, изохоралық процесті қарастырайық. Көлем тұрақты болатын процесс изохоралық процесс деп аталады. Олай болса, изохоралық процесстегі газдың мольдік жылу сыйымдылығы тұрақты көлем кезіндегі жылу сыйымдылық немесе изохоралық жылу сыйымдылығы деп аталады және СВ деп белгіленеді. Олай болса, екінші теңдеуге жүгінетін болсақ, СВ dq по dt бойынша v тең болады.
Енді изохоралық процессте көлем тұрақты екенін ескеретін болсақ, бізде термодинамиканың бірінші бастамасы ДКУ тең, ДУ плюс ДАға тең болады. Бұны өткен сабақта біз өттік. Олай болса, бұл жерден біздегі ДА жұмыс ПДВ-ға тең болады. Тұрақты көлемде көлемнің өзгерісі 0-ге тең екенін ескеретін болсақ, бізде жұмыс 0-ге тең болады. Олай болса, ДКУ, ДУ-ға, яғни дененің алатын немесе беретін жылуы ішкі энергияның өзгерісіне тең болады. Яғни, теңдеуді түрлендіретін болсақ, СВ, ДУ, по ДТ, В-ға тең болады. Бұдан ДУ-ды табатын болсақ, СВ, ДТ. Біз газдың ішкі энергиясының өзгерісін 1 моль газ үшін И бөлінген 2 Р ДТ-ға тең екендігін білеміз. Және осыны орнына қоятын болсақ, өрнектің екі жағындағы ДТ-лар қысқарып, СВ И бөлінген 2 Р-ге тең болатындығы шығады. Келесі изобаралық процесс үшін мольдік жылу сыйымдылығы СП деп белгіленеді. Изобаралық процесс деп отырғанымыз қысым тұрақты болатын процесс. Екінші формула бойынша, яғни анықтамаға сәйкес, СП, ДКУ, ПО, ДТ, ПО-ға тең болады. Бұдан ДКУ-ды табатын болсақ, СП, ДТ. Енді тағы да термодинамиканың бірінші бастамасын жазамыз. ДКУ тең, ДУ плюс ДА. Бұл жердегі біз алдындағы слайдтан білеміз ДУ СВДТ-ға тең екендігін. Олай болса, ДКУ тең СВДТ плюс жұмыс ПДВ-ға тең. Енді Менделеев-Клаперовын теңдеуі бойынша 1 моль газ үшін ПДВ РДТ-ға тең болады. Олай болса, термодинамиканың бірінші бастамасындағы ДКУ-дың және ПДВ-ның орнын түрлендіріп жазатын болсақ, СПДТ тең СВДТ плюс РДТ. Осыдан өрнекті екі жағында ДТ-ға бөліп жіберетін болсақ, СП тең СВ плюс Р теңдеуі шығады. Бұл 1 моль идеал газ изобаралық ұлғайып, 1 кельвинге қызғанда істеген жұмысының сандық мәні универсал газ тұрақтысына тең екендігі шығады. Және бұл теңдеуді Майер теңдеуі деп атайды. Егер СВ-ның И бөлінген 2 Р екендігін ескеріп орнына қоятын болсақ, бұл жерде бізде изобаралық процесстегі жылу сыйымдылық, яғни СП-ның да И еркіндік дәрежеге тәуелді екендігі шығады. Енді бөлшектің кинетикалық энергиясының үш тәуелсіз құраушыға бөлінуі оның үш еркіндік дәрежеге ие материалық нүкте ретінде қарастырылуымен байланысты. Механикалық жүйенің еркіндік дәрежелер саны деп, оның кеңістіктегі орнын және конфигурациясын анықтайтын тәуелсіз координаттарды санын айтады. Сондықтан, бір атомды молекуланың еркіндік дәрежелер саны 3-ке тең. Онда әр еркіндік дәрежесіне КТ бөлінген 2-ге тең энергия сәйкес келеді. Олай болса, көп атомды молекулалардан тұратын газдың жылу сыйымдылығы бір атомды газдыкіне тең болмайды. Экранда кестеде көрініп тұр, бір атомды газдардың еркіндік мольдік жылу сыйымдылықтарының R универсал газ тұрақтысына қатынастары. Сонымен қатар СП-СВ бөлінген R-дің мәні және СП-ның СВ-ға қатынасының мәндері келтірілген. Сонымен қатар көп атомды газдардікі де көрсетілген. Бұдан біз бір атомды газдың
және көп атомды газдың жылу сыйымдылықтарының тең емес екендігі не көзіміз жетеді. Кестеде келтірілген газдардың жылу сыйымдылықтарының эксперименттік мәндері атмосфералық қысым төңірегінде бөлме температурасына жуық жағдайларда анықталған. Бұл жағдайларда газдың қасиеттері идеалдыққа жақын болады. Сонымен қатар сутегінің орто және пара күйлеріне айналмалы қозғалыстың энергиясының әр түрлі мәндері сәйкес келеді. Сондықтан бұл екі күйдегі сутегінің жылу сыйымдылықтары әр түрлі болады. Төменгі температурада, мысалы 50 кельвинге жуық, молекулалардың айналмалы қозғалысына тәуелді жылу сыйымдылығы екі күйде бірдей 0-ге тең болады. Осыған орай, сутегінің жылу сыйымдылығы бір атомды газдыкіндей деп түсіндіріледі. Жылу сыйымдылықтың өлшеу нәтижелері молекулалардың құрылымы туралы маңызды мәліметтер береді. Әсіресе, төменгі температуралардағы зерттеулер өте маңызды. Көптеген техникалық мәселелерді шешу үшін заттардың жылу сыйымдылығы және оның температуралық тәуелділігін білу қажет. Изотермдік ұлғаюда газға берілген жылу тек сыртқы жұмыстың істелуіне жұмсалады. Керісінше, изотермдік сығылу кезінде сыртқы күштердің жұмысы қоршаған денелердің ішкі энергиясын өсіреді. Осы айтылған изотермдік процесте газдың жылу сыйымдылығы шексіздікке тең болатынына сәйкес, яғни СТТ анықтама бойынша ДКУ-дың ДТ-ға қатынасы Т шексіздікке тең болады. Мұндағы ДТ 0-ге тең. Олай болса, бұл деген сөз Т тұрақты дегенді білдіреді константы. Яғни, изотермдік процесс кезінде СТ мольдік жылу сыйымдылық шексіздікке тең болады. Енді бүгінгі сабағымыздың бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ – жылу сыйымдылық дегеніміз не? Екінші сұрақ – изобаралық процестің жылу сыйымдылығы қалай анықталады? Үшінші сұрақ – изохоралық процестің мольдік жылу сыйымдылығы қалай анықталады? Төртінші сұрақ – изотермдік процестің мольдік жылу сыйымдылығы неге тең болады? 5-ші сұрақ. Бір атомды молекулалардың жылу сыйымдылығының көп атомды молекулалардыкінен айырмашылығы қандай? Назарларыңызға рахмет.